Сайгылы ватандашлар, мұны яқынларда өле бір ажайып антология пейда олды. Демек, Русия халқларының земаневи өле әдебиаты. Не, насыл, назмы? Йоқ, не сыры? Шынды, яңылыша жам. Йоқ, шынды, яңылыштым, кершектенде. Ама, Русия халқларының земаневи әдебиаты ве өле бұйық бір антология пейда олды. Шымды есей, өле, ілк сефер, бұлында қайдет мереке. Бұзым студиямызда Мұсафыр, ве мен аңлығамчы бұ антологияға бұйық бір есіндесіні қошқан бір Мұсафырымыз студиямызда бұлына. Келіңіз таныш олайық. Достлар, Сейран Сулейман, Қырым татар язжылары бірлігінің азасы, Яны Дүния газетасының етекчі муарері. Сәлем алейкум. Алейкум сәлем, күніңіз айдын олсын, сабалар қайыр. Алла разы олсын, сізге де қайырлы сабалар айтайық, ве қош келдіңіз бұзың студиямызға. Асында, насыл сіз әрші яқшы ма? Чо гүзел Аллаға шүкірлер олсын. Енді мұна бұ китап ақында, антология ақында тариф әтсеңіз, яғни не насыл өле бір фікір пейда олды бұ өле бір антологияны яратмаға, кімін тарафындан бұ фікір келді, ве не тәжеде нелер олды, нелер пейда олды? Әлбетті, мәселі, Русияды милли әдебиятларға қол тұтуф программасы бар. Федерал сәвиеде чалышқан бір программа, девлет программасы. Ве шу программа чәрчевесінде бөлі бір антология азырланды. Оның үзерінде іш бір бұчық ил девам етті. Бұ антология үзерінде аман-аман 800 мұтехасы, 800 адам іштірак етті бұ антологияны азырламақ, чықармақ үчін. Бұндан 2 ел әвесі шу программаның векілері Қырымға келділер. Бұтын болгелерге келділер, жүмқұриетлерге шу жүмледі Қырымға да келділер. Бізім күтіпханемізді, ғаз принципиадына күтіпханеде бір топлашып кечірілді. Ве ой әрді біз өз шиерлерімізіні Қырым татар жа ве русчаға тержімелеріні оқыдық, тағдим еттік шу программаның векілі не. Іште ондан сонра бұ әрді редакцион бір кенеш тешкіл олынды. Ве Москвандакі тешкілячыларынен бақ тұтып, бұ антология өзерінде іш башланды о вақыт. Ве не айет, мұна яқында бұ күнлерде бұ антология дүния үзі көрді Москвада. Ве Москвада Қызыл Мейданда олып кечкен Қызыл Мейдан китап фестивалінде бұ антология тағдим олынды. Оның тағдим мерасымы бөле бір тантаналы шекілде өткерілді. Бірчоқ мұсафірлер келділер, аман-аман бүтін жүмқұриетлерден, бөлгелерден шайырлер, белі тержималар келділер, іштірак еттілер бұ антологияның тағдим мерасымінде. Шымды бұ антологияның есас құсусиеті неде? Нечін ойырды, меселі Москвада, бұ антология ілк дефа бөле бір шекілде нешір олынды. Чүнкі бұ антологияда 57 тілде шиырлер 57 тілде берілі. Бұндан әвел бөле антология чықарылмаған еді. Яғни, ілк дефа бөле бір чықа. Яғни, аман-аман 230 шайырының юзлерге 800 шиыры 57 тілде берілді бұл антологияда. Әр бір халықтан 3-4 шайырының шиыры кірсетілді антологияға. Бізім әдебиятымыз бұ антологияда Шерян Али, Абләдис Велиев, Дилевер Осман ве менім шиырлерім кірсетілді бұ антологияда. Яғни Қырым татар әдебияты шу 4 мөліф тағдим етті әдебиятымызны. Ве насыл дейім, өйерде Москвада тағдим мерасымінде әлбетті чықыш япмақ сырас келді мана. Қырым татар тілі ақында қысқадан айтып бердім башта. Ве Қырым татар тілінде шиырлер оқыдым. Ойырды, яғни Қызыл Мейданда Қырым татар тілі яңғырады. Әлбетті Қырым татар тілінде шиырлер оқылған сон, оның русчаға япылған тержемелері де оқылды. Чүнкі бұл антологияда асыл тілді метінлер беріле шиырлер, ве яңында тержемелері берілді. Мен тешеккүр білдірмек істер едім. Бізім Қырым татар
жа шиерлерні русчаға тержиме еткен тержиманларға тешеккер білдірмек істередім. Бұл қырымлы тержиманлар Ольга Голубева, Венера Рябчикова. Егер янылмасам, да, Москвадан бір тержиман іштірак етті. 800 инсан, мен айтқаным кебі, іштірак етті бұл антологияны азырламақ үшін. Ве эсас іш шу тержималарға юк юкленді деген дайын тержималарын іші бұйык мұнда, емегі бұйык. Сыранаға шайырлеріні насыл сечкені дейлер? Айтқаным кебі, екі ел әвелсі, бір бұчық ел әвелсі Қырымға шу милли әдебиятларға қол тұтуф программасын векелі Қырымға келген еді. Гаспаринский кютубханесінде топлашып от керілді. Ве о ерде боле бір жедвел түзілді. Кім кірсетілежек. Боле бір редакцион, Қырымдаки ерлі редакцион бір кенеш мейданға кетірілді. Ве Москваден бақ тұтып, егер шымды ақымды янылмасам, бұл кенешіні Қырымдан Айдер Эмиров, Абләзіз Велиев, Айдер Аблетипов темсіл еттілер Қырымдаки кенешіні. Ве бөле бір сайланды шу дөрт мөеліф, дөрт мөеліфін әсерлері, тержімелері, базы мөеліфлерін тержімелері оларыны қандырмағаны үшін. Москвадаки мутехасылар базы тержімелер заиф олғаны үшін біз қабыл етмедік деділер. Яни, әлбетті шиыр қырым татар жа шиыр гүзел олмақ керек, тержімесі де гүзел олмақ керек. Бұна әмиет берілді. Редакцион кенешінің месулиетінде бұл меселе деген дайын. Ве не гүзел ке, мұна бұл Москвада деділер, бұл антология бір керелі антология дегіл. Яни, шымды кележек ел бұл антология үзерінде яныдан іш башланачақ. Ве яны-яны мөеліфлер, яны-яны әсерлер кірсетілежек бұл антологияға. Яни, бұл іш девамлы олачақ. Бұндан да ғайры, Москвада бөле бір федерал программаның редакцион кенешін топлашуы да өткерілді. Ве ойырды деділер ке, бұй ел, бұл Русияда яшаған халқарының земаневи әдебиаты антологиясының бала әдебиаты антологиясы чықачақ, бұй ел. А бала әдебиаты деп, яғни балалар үшін әсерлер? Балалар үшін язған шайырлерінің, несіржілерінің әсерлері кірсетілежек. Яғни бұл шиырет антологиясы, бұйыл да айны бұ көлемді, белкеді да зиядеже көлемді бала әдебиаты, чешіт халқыларын бала әдебиаты тағдим олынажақ. Бөле бір китап чықарылажақ, векене де Москвада тағдим олынажақ. Ұмышылды. Ама мұна бұ антология ішінде, яғни сіз айттыңыз, тек дорт шайырымыз кірсетілді, ве мұнда ең мұйымы тек қырым татар тілінде дегілді, әмде рус тілінде өлі гүзел әші тілмесі тағдим олынмасы. Бұнен бера берлікте айры бір мевзу бар еді мұ, ве белкеде бұтын бұ антология ішінде олған шайырлерде өлі бір мевзу олмақ керекді, яда мевзу сербе? Мевзу сынырлы олмады, істедігі мевзуда шайыр өз шайырлеріні берді. Ве тержімелер, мәселі, тек бірқаш дегілді, баяғы тержімелер берілді. Шу тержімелерден сон базы тержімелер сайлап айлынды ве кірсетілді бұл антологияға. Мәселі, әр бір шайырден 3-4 шиыр кірсетілді. Чүнкі егер зияде же кірсетілсе еді, бұл антология артық 600 сайфелі дегілді, 1600 сайфелі олыр еді деген дайын. Мен бір шені бегендім, шыны мұтлаққа бұйырды ұрғыламақ істередім ке, бұл программаның, милли әдебиятларға қол тұту программаның ел басшылары бір шені айрыжа қайдеттілер. Деділер ке, бізім үшін мұйымы мөеліфлерің ана тілінде язмасыдыр. Яғни мөеліфлер өз ана тілінде язмақ кереклер, ве ұшу ана тілінде әсерлеріні бізге бермек кереклер. Базы мөеліфлер чешітлі регионлардан деділер ке, біз, мәселі, Якутияда, мәселі, яда башқа бір Башқұртстанда яшағанлар, базылар деділер ке, біз русча язамыз. Біз русча берсек антологияға олыр мұ? Йоқ деділер.
біздің үшін ең қиметлі тарафы сіздің ана тілінде язмасыдыр есерлеріңізні. Яғни сіз шайыр оларақ, язычы оларақ өз халқыңызны темсіл етесіңіз. Халқыны темсіл етмек үшін өз тіліні білмек керексіңіз, ана тілінде ижат етмек керексіңіз. Егер сіз рус тілінде язсаңыз, сіз рус шайырысыңыз, рус язычысыңыз. Ол етіп кескін сөздер айтылар, Москвадаке бұл тешкілатшылар. Бұны мен пек бегендім, деділер ке, аттаке біз бұл антология кірсетілежек халқларын жедвеліні тізгенде, Нивх деген бір халқ бар, Хабаровск тарафында, яшай бір халқ, оларын ады Нивх. Бұл тілде олғаны олажағы 200 кіші лаф еті, лақырды еті, дүнияда. Олғаны олажағы 200 адам лақырды еті бұл тілде. Шуны біле олар бұл тілде язылған шиырлеріні тержімі еттіріп, кірсеттілер бұл антологияға. Бізім үчін, яны, деділер ке, Русия Федерациясында милли тілеріні сақлап қалмақ, инкишаф еттірмек біздің есас вазифелерімізден бірідір. Бұй өлінеліште баяғы ішлер япыла. Кершіктенде, мұна бұ нифх тілі, сайтыңыз 200 кіші бар, еғойды лафетте. Бізде Қырымда караимлер бар. Қырымчақлар. Қырымчақлар, ве олар да өле аз инсанында қалды бұл тілде лафеткені. Нешіндір олар бұл жедвелде ең? Чүнке кімсе язмай бұл тілде енді, е? Бұл себептен? Оны білмейім. Бұл меселені мен сорамадым. Мен белесем, бір-екі шайыр бардыр Қырымда, қырымчақлардан. Ама олар рус тілінде язалар. Мен бір-екі танышларым бар, ама олар русча язалар язық ке. Ве, демек, бұл антология, шынды мен бұл қатарлатайым да бір кере, сайтыңыз бала әсерлері үшін айры бір антология шығажақ. Азырлана. Е, азырлана. Бұнен бірабірлікте сайтыңыз екене дегіл мұна бөлі назым антологиясы. Мүмкін мұ, енді дабекілі меге мұна бөлі шиырлеріні, шайырлеріні, яңы берке шайырлер кірсетілежек, яда енді тек бір кере шықты, ве олды? Бана айттым мен. Бұл антология бір керелідей дағы шығарылады. Шайырлер де олажақ, е, мұны? Әлбетті, яңыдан векілер келіп, сайлап алажақлар. Несір жилер олажақ? Несір жанры да мұтлақа азырланажақ, мұтлақа азырланажақ. Несірде дағы чок драматургия темсілі олынажақ, тағдим олынажақ. Язықлар олсын бізде, меселі, драматургия жеттен тағдим етілежек есірлер оқадар чоқ дегіл язық ке. Оларының шарты әсерлер тазе олмақ керек. Тазе. Тазе. Яны шымды яны-яны пьесалар бізде бар мы? Языла мы? Язық ке? Йоқ. Пек аз языла. Меселі білем ке, Иса Абдураман бізде пьесалар яза арада бір деген дайын. Ләкін яш мөйліфлерден пьеса язғанлар Асында, яш мөйліфлерден өле қырымтатар тілінде шиыр язғанлары аз, ама несір ақында енді да аз мен білесем. Язықлар олсын аз, оны базылар русча да язалар. Ама русча бұ башқа енді. Русча айтқаным кебір русча енді бұ бізім әдебиятымызды темсіл етіп оламай русча язылған әсер. Аттаки Өзбекистанда яда Москвада советлер заманында русча меселе язды мөеліф, сон қырым татар жаға тержіме етілі беріледі. Ве оны қырым татар язычысы оларақ тағдим еті еділер меселе. Шымды де бұны меселе яш қалемлер өзі язып оламаса да тержіме еттірмек керек меселе. Өз әсеріні тержіме еттірмек ве өзі тұрышмақ керек ана тілінде язмақ. Шымды өле бір суал пейда ола, яңи насыл бұзым шымды зиманеви аятымызда яш, истидатлы, истидатсыз, фарқы ёқ. Енді яшларымызда мұна бөле тек шиырден ғайры, өле несірнен оғырашмаға бұл моданы, білмем, яратмаға насыл? Яңи бұл білесіңіз мұ, мүендислеріні, дүлгерлеріні, мәселі, азырламақ, бұл әкішелерін оғретмек мүмкін. Бұны бөле япыла, бөле. Иджади іш көніл ішідір. Бұны зорламақ, бұны
Насылдыр бір, мына боле сен язарсын, язмақ керексін демекнен олмаз. Инсанның өзінде істек олмақ керек, илхам ве істидат олмақ керек. Ве бу істидат олса, істек олса, инсан яза, тырыша, бішелер қаралай дегендайын, о уақыт она аз чық дегендайын боле бір ел йорық көстермек мүмкін. Бұның үшін Исмаил Гаспаринский адына күтіпханемізде бізім беллі языжы, несіржі, Ури Едемуаның елбашшылығында Илхам Әдеби бірлешмесі ішіні фаалиетін девам етмекте. Бұндан да пайдаланмақ мүмкін бізім яш қалемлерді, қалемлер ақыл таныша білелер, эсерлеріні елай білелер. Яғни шымды эсерлеріні дерш етмек, дерш еттірмек, бір ерде көстермек проблем йоқтыр, хеч бір түрлі. Эсерлер олсын, етерк эсерлер олсын, шымды мұна яқынларда, Ялтада яш язджылар, яш эдіплерін, яш қалемлерінің бір семинары өткерілежек. Бүтін Русиядан векілер кележеклер. Біз Қырымдан да бір Қырым татар әдебиятын темсіл етежек, анда бір геншіні еолламақ керекміз. Шымды түшінеміз бұны, кімні еолайжақмыз. Сираныға антологияны Гаспаринский адына китапханеге бағышламыға ниетлендіңіз, әлем? Әбет, анда мүйліп оларақ мана бағышладылар китапыны, ләкін мен белесем, бұ китап менің евімде дегілді, бұзым күтіпхане баш күтіпханемізде олса, да доғыр олыр, да файдалы олыр мен белесем. Иншалла, ойледір, шынды есе сөйбетіміздің соңында бұзым атандашларымызға нені тілімеге естеледіңіз? Біздің халқымыз, мен әр вақыт айтам, бұл істидатлы халқ, бөле бір чалышқыр бір халқ. Оның үшін бізде әр шей күзел олыр, етер ке біз бірлік олайық. Біз бір-бірімізге бөле бір хош бақайық, біз бірімізге қол тұтайық. Сөзінен олсын, бірде бір әрекетінен олсын, бір-бірімізден, насыл дейім, Әл-әлге дейлерді бөле бір, әл-әлге адымласақ, оге бізім халқымызны бұйық кележек бекілей. Иншалла. Иншалла, чоқ сауыңыз, келгеніңіз үшін. Сізге сауыңыз. Сізге үште мұфақиетлер тілейміз енді. Ерші яқшы олсын. Сайқылы атандашлар, девамы темыз, шымды есе хроника.